Қойып таста тезек. Қоймасам ше? Е, түрмеден де шықтық ау ақыры. Район, родной, сағындым ғой сені, район. Мынандай тыныштыққа түрменің шумына дейін ше, құлақ үйрене алмай, таза ауаға да үйрене алмай қалған ғой. Решетка көрсем, қаным қараяды ғой. Үйдегі терезедегі решеткалардың бәрін алып тастаймын ғой бәрін. Так. Районда менен басқа ешкім қалған жоқ. Балдардың бәрі жан-жаққа кетіп қалды. Ромалар да что-то өздерінше болып жүр. Бөктігдіктер мені тастап басқа план құрып жатыр ғой деймін. Так, не істеймін, не істеймін. Жалғыз қалдым. Райондарға барсам да бір өзім сындырып тастайды. Так. Не істеуге болады? Қыздармен жүруге болмайды, тем более. Барлығы ана азанның арқасында кетіп барады. В общем, кейін көреміз. Адамның жүйкесі тозып келе жатқанда әлемнің барлығы решетка. Решетка, решетка, қап-қара решетка. Районымыз тыныш сияқты еді, барлығы қорқады қазір. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Қалайсың, братан? Братан, мені таныдың ба? Жоқ, танымадым. Ей, қайтып танымайсың, братан. Мен ғой Сейітжан. Кездесе түрме кетер кезде жақсы братан деп өзім шығарып салдым ғой сені. Кто? Е, інім! Братан, мен ғой Ей, Сейітжан, қалайсың, ей, інім, ей? Жақсы. Ей, өсіп кетіпсің, кәдімгі, ей, мә, менен кәрісің, кәдімгі, інім, қалайсың? Жақсы, аман, өзің қалайсың, братан? Шүкір, шүкір. Жақсы. Воля қалай екен, воля? Соны айтшы. Мә, інім, түрме не стоит. Не стоит, ә? Мына жүрген жүріс, рахат өмір ғой. Құлақ мына тыныштыққа әлі үйрене алмай жатыр ғой районның ше. Есті айтсайшы сен таза бол. Сенің жүрген жолыңды бізге бермей ақ қойсын. Аған, короче, братан, сен кеткеннен кейін ше, біздің район біраз шикі шықты да ше. Енді жігіттердің басын жинап, өзім шықтым, короче. Қазір барлығына мен қарап отырмын осы районның. Қаланың бәрінде восьмой район, ол менікі. Жақсы, жақсы, жақсы. Кім не десе, ол десін, мен любойын үшін тұрып бере аламын. Смело жүресің, братан. Тек қана районда емес, қала бойынша тыныш Да? жүресің. Смело. Тірлікке Мен араласпаймын ба? Араласпайсың, братан. Мен айттым ба, болды ғой. Қаланың барлығында жүресің. Одан кейін, братан, не ғой? Сенмен жастылардың бәрі қатын балалы шағалы болып баратыр да. Сен не үшін? Шыққаным қазір. Түрмені білесің. Шоғырлаған еркектер. Барлығы жан-жақтан келген. Неше түрлі қылмыстар, агрессия, барлығы. Оның өзінде мына иіске үйрене алмай жатқан қыздың иісі маған ауыр болады ғой оның. Өткенде бір братан айтады да, короче, түрмеде ана повар қатындармен жақсы араласты. Ей, Сенде ондай бала жоқ па? ей, ей, жоқ. Братаның достойно барды, отслужил, достойно қайтты. Молодец, мужиксің сен, братан. Ей, енді парашка. Өзің қыздан қалдың. А? Күш деген бізде кеткен. Қаппақ болса да, апа болса да қазір бар ғой. Ей, болды, братан. Көрші районда ше фигуралар, гитара, соска, соска қыздар бар. Мен сені соларға апарып таныстырайын, давай ма? Не ғой? Көрші районда емес ше. Қыздарды ғой, соны таба береміз ғой. Көрші районда мен Түрмеден шыққан кезде ішкісі келмеді да солардың. Бір тыртық ана Алмас дегендер бар, білесің ба? Иә, иә, есімде, есімде, есімде. Короче, братан, саған қызық айтып берейін ба? Сен кеттің, бір 2-3 күн өтті ау арада. Одан кейін біздің 78-дер барды да, оларды сындырып тастады ғой. Олар, короче, сенің авторитетіңе, сенің атыңа бола жүргендер ше, плотно білінді ғой. А то өздеріне кішкене щеголдардан таяқ жеді ғой. Қазір ше, братан, оларды мен барып өзім отырғызып тұрғызып аламын. Зато олар өшіп қалған қазір. Бүткіл Шымкент бойынша мен айтсаңыз болды, бәрі мен аның братаным десең бар ғой, Аққастың братаны десең, бәрі отырып даже ше, братан, саған алдыңа дастархан жасап, гүл қылып жағдайын жасап береді, уайымдама. Дастархан демекші, дастархан демекші. Бұрын біздің інілер, сол тыртықтар. Дәл өзі. Ләм дегізбей, сушняң бар, темекің бар, жаңағы. Не қылатын еді да сол. Түсіндім, братан. Все. Қазір осы жерде тұр, сана, примерно бір 15-ке шейін санашы. Бір аяғым осы жақта, екінші аяғым ана жақта болады. Уайымдама, қазір келемін. Қыз ба? Опана, опана. Қыздардың бәрі кино барлығы бар. Ойбай, братан. Қандай қыздарға қарап тұрсың, не? Ей. Мыналарға ма? Өт таста, мен саған одан да күштілерін апарып беремін. Мә, братан, ренжіме да, қазіргі тапқаным осы, бұл кешке шейін. О, көрдің ба, братан, сен келді деп қуанып ақ көбегі аспанға атылып жатыр ғой. Кешке ше, одан да күшті дастархан болады, уайымдама. Болды онда. Ка, братан, мен өзім Сұмбаны. ұстап аламын. Жүре бер, кеттік. Барақ район. Сондай да сондай. Сондай, братан. Сенің Дискотека. көрген районың өзгерген, қазір вообще басқаша. Жаңадан зданиялар көтеріліп жатыр, күшті болып жатыр, жағдай деген жақсы. Дискотека. Алейкум ассалам. Е, бәшке, не үшін? Таныдың ба ана братаныңды? Жоқ, танымадым. Короче, танымасаң таныстырайын. Братан, бұлар қазір мен брашкаларым. Мен сенің брашкаңмын ғой ше? Олар менің брашкаларым. Мен осы кісінің арқасында өскем. Осы достижение, авторитеттің бәрі осы братанның арқасында келген маған. Танысып қой, Аян братан. Бүгін ғана түрмеден. Бүгін ғана түрмеден келе жатыр. В общем, Саят, брашка. Брашкалардың бәрін жина. Ровно сағат 7-де мен сендерді дискотека болатын зданияның алдында күтемін. Болды, братан. Ақшамен, сушняктарыңмен, темекілерің, как положено жағдайлар жасап келесіңдер, түсіндің бе? Тез. А, қыздаттар тартасың, түсіндің бе? Болды, братан, бір ауыз. Аққас! О, қайсы Зарина? Қайсы не? Аққас, форма қалай, форма? Е, мына форма қашан ағасы, біздің қалада ондай бұрын жоқ шығып тұрды ғой. Мама берді ғой мама. Әдемі. Мош болып тұр. Аққас, бір минут алла. Е, бәшке, сен ана жаққа барып тірлік бітіре бер. Че там, братан? Е, че там болғанда, братан, мен саған қазір сексен қыздар жүріп жатыр дедім ғой. Болса. Қарындас, есіміңіз кім болды? Зарина ғой. Аян. Братан, Қойшы. Көйлегіңіз әдемі екен жаңағы қайтадан. Рахмет. Братан, мамам басқа қыздармен сөйлесе беремін. Жүрші. Бұл қызға тиіспей ақ қойшы, братан. Мамаңыздың талғамы өте жақсы екен. Бұнда күшті екен. Братан, жүрші, басқа жаққа бара берейік. Давай, Аққас. Зарина, жүре берші. Махмұд. Братан, өтініш қойшы. Братан, ұрмашы. Арсен, абайлама. Ой, абайла, е. Егер де осындай видеоларды көргілеріңіз келсе, дәл осы каналға тіркеліп кетіңіздер. Киноның қызық моменттерін комментке қалдырып кетіңіздер. Достар, бұл соң емес, алда сіздерді талай қызықтар күтіп тұр. Ең бастысы, достар, колокольчик басып ұмытпаңыздар. Себебі осы каналға шыққан әр видеоны сіз бірінші болып көресіз. Лайкты ұмытпасаңдаршы, короче. Сол общем. Тоқтай тұр. Ана қызыл кнопканы сырық қойсаңдаршы. Бізбен бірге. Не салайық? Біз сіздермен біргеміз.